еліміздің сыртқы істер министрінің орынбасары роман василенко ресей саясаттанушысы дмитрий Драбницкийдің қазақстанға қаратта айтқан мәлімдемесіне жауап берді естеріңізде болса ол ресейдің федералды телеарналардың бірінде қазақстандағы ұлтшылдық мәселесін көтерген болатын что касается заявлений бұл жай ғана сөз сөйлеп беретін адамдар айтылған пікірлер ресейдің ресми позициясы емес ал жасалған мәлімдемелер қазақстан ресей арасында қарым қатынасқа сызат түсіруде ресей билігі бұл мәселеге қатысты тиісті реакция білдіру керек сондай ақ мемлекеттік арнада айтылған сөздерге де ресей билігі мән беруі тиіс